Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен досым Жан, мен қасымда Адайс қызы. Ассалаумағалейкум достар. Я Адайс анау не сеп серьезный сетіңнің бытын шығарып не киіп алғансың, е? Не кидім? Не анау? Ей, өзім кроссовкам толысып кетіпті. Домашний не киіп алсың ғой, е? Не дейтін еді ана? Асып шығып кеткен момын. Қалай, ыңғайлы ма? Зато зор да, е, біреу тепкен кезде андай зиян тимей қалады да, е, жұмсақ болып тиеді. Урон аз ала ма? Дәл солай. Достар, бүгін біз Адайс қызы екеуміз бір жылдан кейін фабрикаға қайттан түсетін боламыз. Бұл жолы рейтингте емес, бұл жолы подписчиктерге қарсы. Ендеше комнатамызды ашып, подписчиктер шақырып алайық. Бірден құпия тәсілге көшіп кетейік та, е. Бірден Тимура басайды, тихаря, тихаря, ешкімге айтпай, жеке фабрикаға түсіп, о, қопармаймыз ғой екеуміз, раз, два деп қойып ше. Алдым мен дайын тұрмын. А, сен Тимурмен ойнайды екенсің ғой, итак, ә? Не сен ба, сокол ойын ба? Комнатамыздың атын фабрика деп қоямыз. Комнатаға пароль қоймаймыз, әдейі барлығы кіріп алсын подписчиктер. Аштым ал. Адайс, кір, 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 шақырам, шақырам, бол, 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 кіріп алады бәрі. Босай. Все, болды. Кеттік, басталды. Міне кірді. О! Бірінші күрек шапалақтаймыз, кеттік. О, екінші күрек. Құтты болсын. Достар, комнатамыз лық толып қалды. Фабриканың үстіндегі шайқас басталды. Кеттік. Адайс, мынаны қарасай, сен 5 жасыңа подарка. 5 деген шарик. Бәрін алдап пикке түсіп те кетіп барады. Давай ма? Мәм, фабрика жетпейміз ауыз. Жетеміз, иә. Смело, мына жерге келгенде секіру керек, бүйтіп мына жерге келгенде секірсек. Жампмастер өзің бол. Бүйтіп хоп өткізсек. Сокол менен, жампмастер сенен кетті. Зор кетті. Тек мына жерге келгенде секіріп тек. Жолда парашюттен қырылып атып кеткенсің. Жерге құлатып. Сен, брат, анау аяғыңа киіп алған домашний тәпішкені лақтырсай, зор кетеді. Жіберіп қояйын ба парашютіне? Мә, чё-то жетпейміз ау. Достар, атпен ашығыңдар қайттан бастаймыз десең бәле ғой, а? Келесі жылы түсіреміз десең. Жоқ, жетеміз ба? Жететін сияқтымыз. Давай! Жетпей қалдық. Білесің ба, бір ретте. Аян? Достар, менде пинг болып қалды. Достар, менде 999 пинг болып қалды. Адайсты қараңдар. Адайс атымен бірге жерге кіріп кеткен ғой. Мен үндігімді қарасаңдаршы. Е, мас соскабай. Соскабай, что делаешь? Ей! Достар, соскабай бүгіннен бастап ұшады. Ақбозат үстіндегі екі ханзаданы көрдіңіздер ме, достар? Адайс кезет фабрикаға жете алмай, ұялғаннан жерге атымен бірге кіріп кетті. Ема, достар, мына қараңыздар! Мына қарай жүгірсем, соскабай артынан ұшып келе жатыр. Ей, соскабай! Мынандай өнер. Ей. Мына жермен бүйтіп жүріп, анау жаққа баруға болады екен. Нарсы бас бол. Прикинь, Адайс фабрика дәл астымызда. Мен қуанып тұрып, бір жылдан кейін фабрикаға қайта түсудеміз. Достар, бір жылдан кейін фабрикаға екі легенданың оралуы. Тың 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 тараң тараң тың тың. Төбеде легенда. Мини легендалар келе жатыр, достар, төбеде. Йо, Адайс бізбен бірге 1000 адам. Брат, домалақтардың төбесіне түс. Домалақтардың төбесіне түс. Ол жерден қопарып аламыз бәрін. Бер жақта артына түсші, бер жақта. Давай, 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 давай. Жақта. Давай, смело. Тың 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 тараң тар. Давай, Адайс, біреу ног! Ей, мен ног етіп. Болмады, легенда деп өзімізге көп алып қойдық па, бірдеңе болды ғой, Адайс. Құлаққа түсе береміз. Сөйтеміз, или мен районыма қарай пұк кете қаламыз. Әркім өз районына түсіп, ером тарттырып алып, үш жерден жаулау керек еді осы бермей. Фабриканы ма? Шықтан тұтқиылдан жабылу жасап, бүйтіп барлап. Ерте секіріп қойған жоқсың. Жорық жасап, жоқ, ей, тура. Дөңгелек. Давай осы жолы бергі жақтағы дөңгелек секірейік. Давай, давай, давай. Арғы жақтағы дөңгелек болмайды екен. Йо, достар, төбеде келе жатқандар қарасаңдаршы. Бірге, бірге. Бірге, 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 Адайс. Бірге, бірге, бірге. 1, 2, 3. Түскен адамды пох өткіземіз. Міне түсіп келе жатыр. Давай. Мә саған, Какаши! Давай, ал! Бүйткен трубаларың, трубалардың үстіне секірмей қойық. Кәдімгідей фабриканың төбесіне секіре берейікші. Қырылып, жетон ашып, қару шығарып, қопарып тастайық та бәрін. Киіңдер ал, конкретно. Йо, далар жаңбырша жауып келе жатыр ғой. Хорош, Адайс, давай, давай, давай! Атыңда! Адайсың! Ей! Мынау мен давить еткенде не істеп алшы, оружиемді алуға дайын тұршы. Ой, хорошо, хорош. Көті боқтар! Мә, Адайс, неғып сен жетон алып тұрып өліп қалдың? Ей, лутать етіп отырып алып қойған мен, ұмытып кетіп. Көті боқ екенсің ғой. Адайс досым, бұл біздің қай сасқанымыз? Біз неге ойнай алмай қалғанбыз? Адам жоқ қой, ойбай, адам бар екен, менде сканер жоқ екен. Давай. Қош, жүгіремін мен, қашам. Төбелеспеймін ешкіммен. Давай, Адайс, мен саған сенемін. Е, ма, Адайс, Адайс аяғындағы тәпішкені қарашы. Адайс кетті маған. Адайс! Давай, Адайс, бекер құтқарамын мен сені. Бәрі маған жабылып кетті. Достар, подписчиктерге Адайс екеуміздің күшіміз жетпегеннен кейін өзіміздің братанымызды шақырып келдік. Ол бізде әрине Епох! Епох, давай, саған сенеміз, братанымыз. Сен Тимур алдың ба, Досек? Иә, иә, кет. Үшеуміз бір жақта жүрейікші. Үшеуміз бір жақта жүрейік. Ема, мен Тимур 500 ден алады. Давай, жабыламыз! Белгіле! Жабыламыз! Ебать! Мынаны ұрайықшы, кет. Мына қып-қызыл ұнап тұрған жоқ, Досек, мынау. Давай, давай, давай. А, тіке келе жатыр. Е, не ұрып кетті? Мә, бірге жүрейікші дедім ғой. Хорош, Адай! Епох! Хорош! Епох! Епох, хорош! Лучший! Ана жақта Адайс қопарып жатыр. Жетон алшы. Жетон, жетон. Маған берші, маған берші, маған берші. Маған берші, маған берші. А, ойбай, мә. Ва! Осылай тез. Да, Досик, ата анасы давай, Досик. Бері келіңдер. Бері келіңдер, уаха. Адайс қалдыр, Адайс қалдыр. Қалдырдым, соңғысын қалдырдым, Досик. Мә, ей, қалдыр! Мынаны қалдырдым, мынаны қалдырдым, мынаны қалдырдым, жеймін, мынаны қалдырдым. Давай, давай, давай. Эмоция, эмоция, жеке, эмоция, эмоция. Уа-ха-ха-ха. Мөке, неке, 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 бәрі мен, бәрі мен, бәрі мен. Давай, билеп тұр, билеп тұр. Давай, давай, мен, мен, мен. Мөке, мөке. Мөке, Е, зор кетті. Е, құтқармас. Епох, ма? Мен жатқанда, да, сені екеу айырып жатқанда мен келдім де, да? Иә, иә, еу, бәрі шешіп бердің. Епох, ма? Ей, үстіде адам. Епох, мынау, мынау саған подарки, Епох. Менде бар, міне. Қане, ой, оны да алайын да болды, кеттік. Подсадка жасап, үстіреген өлтіріп кет. Менде екі стена бар, давай ба, подсадка. Вау! Ей, үстіндегі түс. Достар, мына жерді білесіздер ма? В камине 6 утра, фотография твоя деп граната лақтырған едім ғой. Адай, сен барсың ғой сол кезде. Кім бар болып шықты? Астан біреу келе жатыр. Біреу келе жатыр, атып жатыр. Лучший. Лучший. Хорош, ана сарыдан қуат. Адайсың! Аяқтан атамыз. Аяқ дегенше аяқ. Кранда тұр, кранда тұр. Мә, ей, чё там? Хорош. Ерон, бергеш, бергеш, мынаны. Хоп. Ай, бай. Ай, бай. Мәш. Ай, бай, достар, мен жалғыз қалдым ғой. Достар, мені достарым сатып кетті. Аян ас болсын. Сатып кетті, жыным мынау. Аян ас. Ей! Е, адам. Кім дочты обратно сатып алып кетті? Е, мен не қылдыңдар, жеге? Не, бүйтіп не қылдыңдар? Найна, райна, райна. Аян ана бітсін шығарайықшы, кеттік. Не бас кетіріп атып тұр. Ема, достар, мен сендерге жоғарыдан, жоғарыдан. Давай, давай, давай. 145 бердім, нулевой, нулевой, нулевой. Давай, достарым. Хорош. Мына машинаның артынан Мирон. Е, Адайс бот екен ғой. Ай, машинаны жарып жатыр мына бері. Уа. Қараман ерсі. Ой. Аже, құлап қалдым міне. Ей, чей. Жылдам. Еркекші көрмедім құлағын. Ей, біреу жүр менің қасымда. Аптека болады ма өтініш? Мә. Ойбай. Өтініш болғанда қайна атып жатыр сені. Достар, менің ар жақта достарым қиналып жатқанда мен қалай фабриканың үстінде тыныш тұра аламын? Кеттім мен. Сен жүрген үйде бізді атып отыр ғой. Кеттім мен. Достарыма көмек беремін, достар. Бот. Адайс қаяқтасың? Аян лучший. Хорош, Адайс. Ой, тиіп жатқан жоқ ой, өйтіп неғылма. А, айдалаға ма? А, кетіп жатыр асыра. Нұлы, нұлы, нұлы! 163 бердім, ей, Даби! Мә, ей, Адайс, чо там? Даби десем, мен Даби деп отырмын, мынау. Үстіме секіріп алып. Аптека беріңдерші, еге аптека беріңдерші. Аптека мә, екеуі бар екен. Бірақ түйіру, соңғы аптекамды жеп алдым. Достар, істен көрме, бірдеңе фабриканың төбесінде движение істейміз бе, шығуға? Бар, бар. Движение ғой, движение. Жүр, мына жақпен кеттік, жігіттер. Давай, кеттік, маған істен көріңдер. Шарит етем ондай темаларды, шарит етем ондай бірдеңелердің үстіне шығу нәрселерді. Маған істен көрсеңдерші. Анадан. А, машинамен не істеймін, подсадка жасауға көмектесесіңдер. Адайс, эпичный болсын, түтін. Қарсай. У, кетті. Мергес, ненің үстіне шығайық та кеттік, ананың шығайық та, типа ана жерде бар ғой. Өзінің ішіне шығайық та фабриканың. Давай, кетті, зор кетті, зор кетті. Машинамен подсадка жасап береміз. Давай, давай, машинамен. Ай, бай, дрифт істеп атсың да. Кеттік, Адайс, машинасын итеріп кіргіземіз, үшінші этажға кеттік. Ей, жоқ, өзі тартатын машина. Ей, ей! А, е, е, музей оққан. Ей, Адайс, бақтаған Адайс, тойда осырды ғой, фабрикада осырды ғой, Адайс. Е, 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 атпа деңдерші. Атпаңдар, оу, атпаңдар, оу! Атпа! Давай, Адайс! Хорош! Айбай! Осы қатырады. Мә, енді. Е, мен. Е, түсіндер, оу! Орын беріңдер маған! Шығыңдар! Кеттік, уху! Ей, жеке адамдар келді. Айбай, ей. Давай, Адай, сен кіргізе бер, біз мыналарды алаңдата тұрамыз. Давай. Астында біреу. Мен де көрдім. Ема, епо! Епо! Мә, эмоция үсті. Қайсы кім? Көті боқ, сетін жаттап алдым, сетін жаттап алдым. Адайс, біздің Адайс керемет. Одан асқан не керек? Қамқоршымыз өзіңіз, Адайс красавчик. Мынау қырғы. Бұған мақтаған сайын десейді. Үйдің ішінен шығып, терезеден шықпадым ба? Біздің Біздің Адайс топ. Біздің Адайс топ, топ, топ. Сен құпия сөз айтпадың ғой. Біздің Адайс топ. Біздің Адайс топ, топ, топ. Біздің досымжан керемет. Біздің Ером керемет. Үшеуміз бір-бірімізді көтке кіріп зор қатырамыз негізі. Районның тыныштығын қамтамасыз етіп, тексеріп жүрмін районымда. Не болып жатыр екен? Е, ма Пиктің Шрам деген ағасы сен екен ғой да. Сол ғой, жасыл айдаһар деген бар. Пиктің сол мен ғой. Осы Шрам ба? Е. Айдаһар деген осы жігіт пе? Е. Ай, мына екі адамды мотоциклмен қағып жүр. Давай! Адайс, Адайс көмектес анаған. Адайс Пачиноктың Бахадыр зажимщигі деген сен ба? Өсек сен трехкомнатыңды біреулер жаулап жатыр. Е, ма трехкомнатканы шум істеп жатыр ма не? Беркеңдер. Е, бар. Трехкомнатканың тыныштығын сделать етіп қайтайық. Адайс, жүр көмек бер кішкене. Конечно. Шетінен атып тұрамын ғой мен жай ғана. Давай, давай. Поддержка ғой десей. Е, ба, үйге кіріп жүр ғой мотоциклмен ойлашы. Ей, Досик, ұят болып қалмасын. Не қылса сен Пиктің несісің? Шрам деген көкесі сен. Қашпа, бері кел. Адайстың досы ғой. Ай, бай, хорош, Адайс топ. Ескерттім, машинаға тексеріп ескерттім мен. А. Сен сындыра алмайсың ба бауырым? Ебе, тірілем ба негізі биыл? 2400 монета кетті. Кімді тірілтейін? Досик. Мені по-братски. Адайс, сыйлық істейін ба? Ером, құтқарып қайтайық. Адайс, атып жатыр, атып жатыр, Адайс. Тірілтіңдер ше ба, Досик? Атып жатыр ғой, жұртты қалай тірілтем? Жонды ма, атып жатыр десе. Отса Ером кеттік. Давай, аян топ, біздің аян топ. Адайс, мен араларға ескертіп, зажимать етіп отырмын әдейі. Давай. Хорош. Тірілтіп алып кетесіз. Аян топ қопай дейін. Хорош, біздің Адайс топ. Мәс. Хорош, бот. Хорош. Ей. Обидно кеттің, аян. Зажим менің тірегім деп тұр ғой мына жігіт. Үмітімді ақтады деп артыңнан біреу келатыр зажим деп. Мә. Е, мынау баяғы сен емес пе? Таныш. А, да, ескі құсқы. А, мен айна түсті ана. Кейін келесің. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Хорош. Екіншісіне минус 50. Е, бана басы сайт екен, ә? Ай, бай потолокпын ба? Зажимать ету керек жерлерді біледі да, бұл ше бет алды зажимать ете бермейді. Сол ғой, міне өйстіп мақтап отырсаңдаршы. Келді. Мынау міне мені өлтірген ғой, досик, бана саған эмоция істеген. Тихо, тихо, тихо. Эмоция істеген. Тихо. Алып ала алмай қалсаң, чертсің. Міне, жұттым! Кегімді алдым! Кегімді алдым! Эй, эй, бері, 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 мери, мери, ми. Давай, досик, бір отрядқа қарсы қалдың. Досик, қаш! Эх, жақсы бала едің ғой сен. Давай. Айбай! Аха, баскетболға түсқан баян. Аттырақтырып қояды екен. Пабрас зажимать ете салшы. Ал қоса атып шық. Естіп қойды мен, алып қосып атып шық деген.